қарағандыда бұзақылық әрекет жасады және адам өлтірді деген күдікке өлінген армениялық нарек гурурян бүгін ұсталды бұл туралы ішкі істер министрлігі және ішкі коммуникация департаментінің директоры алмас Садубаев мәлімдеді күдікті ресейдің омбы облысының аумағынан ұсталған қазіргі уақытта оны қазақстанға экстрадициялау мәселесі қаралып жатыр нарек гурурянның жасы оған іздеу жарияланған болатын бүгін қазақстан республикасы ішкі істер министрлігінің криминалдық полиция қызметкерлері ресейдің құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып ресейдің омбы облысы аумағында қарағандыдағы бұзақылыға әрекеттер үшін және 23 жастағы жігіттің өліміне күдіктер ретінде іздеудегі армения республикасының азаматы гуриянды қолға түсірді қазіргі уақытта заңнамамен белгіленген тәртіпте күдіктіні қазақстан республикасына экстрадициялау мәселесі шешіліп жатыр